Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Қырыққұдық ауылдық кітапханасында 31 мамыр қасіретті кезінде қаза болғандарды аза тұту күніне орай саяси қуғын-сүргін құрбандарын ұмытпайық тақырыбында ақпаратты шолу өткізілді. Жалпы зерттеушілер деректеріне сүйенсек, 1927-53 жылдары Қазақстан бойынша 125 мыңнан бастам адам қуғын-сүргінге ұшыраған. Олардың 25 мыңы атылды. Осы қуғын-сүргін жылдарында бүкіл елде 953 лагерь болған. Қазақстанда ГУЛАГтың 20-дан астам лагері орналасқан. 1997 жылы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 31 мамыр ашаршылық пен репрессия құрбандарын еске алу күні деп белгіледі. Бұл қасірет